Демалыс демекші, бізде тұмса табиғатымен тынығатын, бой сергітіп шынығатын орындар көп ақ. Медеу, Шымбұлақ, Табаған. Бәрі бүгінде әлем таныған демалыс кешендеріне айналды. 2011 жылы қысқы Азияда қарсаңында Алматыдағы бірнеше спорт мекемелері бастан аяқ жөнделіп, жаңа нысандар бой көтерді. Сол тұста көптің таңдайын қақтырған спорт кешендерінің бүгінгі тынысы қалай? Халыққа қызмет ету сапасы қаншалықты артты? Алматылық тілшіміз жалғасын. Бұл талайды тамсандырған Табаған. Осыдан 8 жыл бұрын Шыбынсай шатқалында салынған кешен бүгінде алматылықтардың ғана емес, шетелдіктердің де демалатын орнына айналды. Азияда аяқталысымен бұл жерге келушілердің қарасы да көбейді. Жай күндері 2000-ға жуық, ал сенбі жексенбі демалушылардың саны екі есе артып 4000-ға жетеді. Біз осы Табағанға бала шағаларымызбен, туған туысқанымыз, әкпелеріміз, бәріміз жиі-жиі келеміз. Саңғы теуіп бұл келмен ана таудың жоғары жағына шығамыз. Табаған ауасы газдалмаған таза ауа. Осы таудың үстінде таза ауады жүді маған найды. Біз бұнда тек шаңғы теппейміз. Сноуборд, неше түрлі қызықтарды көреміз. Таудан сырғанап түсеміз. Дүние жүзіндегі тау шаңғысы курорттарының ішінде Қазақтың Шымбұлағы үздік үштікке кіреді. Әлбетте мұнда әр жылдарда жарыс өткізуге жағдай жақсартылып, көркейту жұмыстары қарқынды жүргізіледі. Әсіресе Азияда қарсаңында мұнда қомақты қаржы бөлініп, Шымбұлағымыз ғаламат өзгерістерге ұшырады. Азияда алдында Медеу кешенінен Шымбұлақ тау шаңғысы курортына аспалы жол тартылды. Бұл арқылы Медеуден Шымбұлаққа бар болғаны 20 минутта жетуге болады. Осындай аспалы жол әлемнің тек үш елінде ғана бар. Шетелдіктердің қазақ жеріне демалуға ағылатыны осыдан болар. Мен Ресейдің жаңа Сібір қаласынан келдім. Бұл Қазақстанға бірінші келуім емес. Шымбұлаққа достарыммен жыл сайын асыға жетемін. Біздің елде қар көп болса да, мынадай сусымалы сырғанақ емес. Сондықтан Қазақстанда демалғанды жаным сүйеді. Осылайша Азияда қарсаңында бой көтерген жаңа нысандар, кейбір күрделі жөндеуден өткен спорт кешендері бүгінде халыққа қызмет етуде. Ләйім дәл осы қалыпта жалғаса берсе, Қазақтың туризм саласы жолға қойылады деп сенеміз. Әсем Изатқызы, Жазира Исаева, Талғат Бекпенбет, Ерболат Қуаныш, Ұлттық арна.